Сәлем, достар! Каналыма қош келдіңіздер! Бүгін сіздермен бірге алма қосылған тәтті бәліш дайындайтын боламыз. Құрамы алма, апельсин тосабы, вареньесі, ваниль, корица, қант, және жүгері крахмалы. Бастайық! Мінекі қатпарлы қамырды дайындап алдым. Біздің тәтті бәлішімізге қажет начинканы саламыз. Жайып шығамыз. Шегінен 2 сантиметрдей қалдырып. Бәлішімізді 180 градусқа қызыптырған духовкаға пісіріп аламыз. 15 минут. Тәтті бәлішімізді 180 градус қызыптырған духовкаға қойып, 15 минутқа пісіріп аламыз. Достар, мінекі тәтті бәлішіміз де дайын болды. Мереке күндері немесе күнделікті тез дайын болатын рецепті сіздерге ұсындым. Видеоны соңына дейін қарап, бүгін менмен бірге болғандарыңызға көп рахмет. Каналымда келесі кездескенше күн жақсы болсын. Рецептерім ұнап жатса, каналыма тіркеліп, қоңырау басып, жақсы тілектеріңізді қалдырып кетіңіздер. Сіздермен болған Лида. Астарыңыз дәмді болсын.